саламатсыздар ма? Мынау көріп тұрғандарыңыздай, бұл да бізде симметриялық теңгелер жүйесі. Бұны шығару үшін мына жерге жазып қояйын. X қосылған Y-ді U, ал X пен Y-дің көбейтінісін V деп алмастыру жасаймыз. Ал енді мен мына жерден мынаны сәл түрлендіріп алайын. X қосылған Y қосылған X қосылған Y-дің квадраты азайтылған 2 еселенген XY тең 42 деп былай түрлендіріп алайын теңдеуімді. Себебі X пен Y-дің көбейтіндісі U, ал қосындысы U көбейтіндісі V-ға тең ғой бізде. Ал олай болса, біріншісі бізде V 15-ке тең екен. Мынаған апарып қоятын болсақ, бұл U қосылған U-дың квадраты азайтылған 2 еселенген V бұл 42-ке тең болды. Енді V-ның орнына 15-ті апарып қоятын болсақ, бұл U квадрат қосылған U азайтылған 72 тең 0-ге деген шықты. Енді мынау U-ға қатысты бізде квадраттық теңдеу. Оның түбірлерін Вет теоремасы арқылы таба салайық. У қосылған 9 және мынан У азайтылған 8 0-ге тең деген шығады. Бұдан менде У-дың мәні минус 9-ға және У-дың мәні 8-ге тең екендігі шығады. Ал В деп отырғанымыз ол У-дан тәуелсіз, яғни оның мәні 15-ге тең екендігі мұндан көріп тұрсыздар. Демек, онда бірінші жағдай У-дың мәні минус 9-ға тең болса, онда В 15-ке тең. Енді апарып орнына қоятын болсақ, x қосылған y-іміз минус 9-ға, және x пен y-дің көбейтіндісі 15-ке тең. Мен онда мынадан y-іміз минус 9, минус x деп өрнектеп алайық. Апарып орнына қоятын болсақ, сонда минус 9x азайтылған x-тің квадраты бұл 15-ке тең болды. X квадрат қосылған 9x қосылған 15 тең 0. Ал енді осыдан x1 мен x2-нің мәнін есептейтін болсам, мына жерге жазайын. x1, x2 ол минус 9, плюс минус 81-ден 60-ты азайтатын болсақ, түбір асты 21 бөлінген 2. Сонда бұның мәні бізде минус 9, плюс түбір асты 21 бөлінген 2. Келесі мәні минус 9, минус түбір асты 21 бөлінген 2-ге тең екен. Ал енді y-імізді табатын болсақ, y дегеніміз минус 9, минус x деп тұр ғой. Онда мұнан жазайын. Мынаны біз x1 деп белгілейік, мынаны x2 деп белгілейік. Онда сәйкесінше y1-ді табатын болсақ, ол минус 9 азайтылған x1 ғой. Міне, минус 9 азайтылған x1. Сонда бұдан менде y1-дің мәні минус 9 азайтылған минус 9 қосылған түбір асты 21 бөлінген 2-ге тең екен. Енді келесі y2-нің мәнін табатын болсақ, ол минус 9 азайтылған x2. Онда бұдан y2-нің мәні минус 9 азайтылған минус 9 минус түбір асты 21 бөлінген 2. Мынаны ықшамдасақ та болады ары қарай. Яғни минус минус плюс берсе, сонда минус 9 қосылған 2-ден 9 азайтылған түбір асты 21 бөлінген 2. Енді мына ортақ бөлімге келтіретін болсақ, бұл минус 9 бөлінген 2 шығады ғой. Келесі мынауымыз бізде көріп тұрғандарыңыздай минус 9 бәрібір 9 бөлінген 2 қосылған түбір асты 21 бөлінген 2 деген шықты. Енді мен мына екінші жағдайымды шығарып алайын қазір. Екіншісі бізде U-дың мәні нешеге тең болды? 8-ге, ал V-ның мәні 15-ке тең дедік. Онда X плюс Y-іміз 8, X пен Y-дің көбейтіндісі 15-ке тең десек. Бұл бізде қандай сандар? 3 пен 5 деген сандар ғой. Онда шығарайық. Y-іміз деп отырғанымыз 8 азайтылған x. Апар орнына қоятын болсақ, сонда x квадрат азайтылған 8x қосылған 15. Бұл 0-ге тең деген шығады. Вет теоремасы арқылы. Мынау қайдан шықты? Бұл мына y-ді апарып мынаның орнына қойдық. Яғни теңдікті оң жағына өткізгенде содан шығып отыр ғой. Ал енді осыны вет теоремасы арқылы шығара салатын болсақ, x азайтылған 3 және x азайтылған 5 тең 0 деген шығады. Бұдан міне x-тің мәні 3-ке және x-тің мәні 5-ке тең болды. Мына жерге жазайын. X-тің мәні 3-ке тең болса, онда сәйкесінше y-тің мәні көріп тұрғандарыңыздай 8 азайту x дейді ғой, яғни ол 5-ке тең екен. Ал егер x-тің мәні 5-ке тең болса, онда y-тің мәні 3-ке тең екен. Сонда бұның шешімі 3-те 5 және мынаныңкі 5-те 3 екен. Енді мынау 4 шешімімізді біріктіріп жазатын болсақ, мына берілген теңдеулер жүйесінің шешімі бізде не болды? Міне 3-те 5, 5-те 3. Енді келесі x1-іміз неге тең болды мұнан? Так, мынау сары түс болып кетті ғой. Қазір мына мен жаза берейін. Мынаны қазір өшіріп
көк түспен. Так, былай жазатын болсақ, қандай еді бізде? 3-те 5, одан кейін 5-те 3, келесі x1-іміз минус 9 қосылған түбір асты 21 бөлінген 2-ке тең болса, онда оған сәйкес x1-ге сәйкес y1 ғой. Онда оның мәні минус 9 бөлінген 2 азайтылған түбір асты 21 бөлінген 2. Келесі x2-іміз минус 9 азайтылған түбір асты 21 бөлінген 2 болса, онда y-дің мәні көріп тұрғандарыңыздай минус 9 бөлінген 2 қосылған түбір асты 21 бөлінген 2-ге тең екен. Міне мынау берілген теңдеулер жүйесінің шешімін таптық. Ол осыған тең екен міне. Көріп тұрғандарыңыздай ең бастысы міне алмастыруды дұрыс жасасаңыздар, яғни бұның бірден симметриялық теңдеулер жүйесі екендігін аңғарсаңыздар, есептеріңіз өте мынандай оңай емес әрине. Ну енді басқа тәсілге қарағанда, онда симметриялық теңдеулер жүйесі болғаннан кейін осылай алмастыру жасайсыздар.